Девран қару-жарақтарды беріп, салып ал дейді. Азизе мен жақындары аналарына қауышуға барады. Сол сәтті Джемма көріп, қатты таңғалады. Девран әкесімен кездесіп, күзетшілер арқылы қару-жарақтарды береді. Содан кейін өзі кетіп қалады. Азизе мен жақындары аналарына қауышып, қуанышқа бөленеді. Бірақ кейін қару-жарақтарды тексергенде, олардың бос екенін көреді. Сөйтсе, бәрі ойыншық болып шығады. Осыны білген біреу дереу қоңырау шалып, Девран бәрін өтірік жасап, жоспар құрды, деп хабарлайды. Кейін Азизелерді аналарының жанынан күштеп айырып, алып кетпек болады. Оларды жұлқып, жағдайушыға түседі. Дәл сол кезде Ювус келіп, оларды құтқарып қалады. Қарсыластарын атады. Содан кейін Девранның компаниясына барады. Азизе оған, неге бұлай жасадың деп сұрайды. Оқиғадан кейін бәрі үйлеріне қайтады. Сол жерде аналарының тірі екенін біледі. Барлығы қуанып,